себебі адам ауырса, Алла оған өзі ойламаған есіктерді ашады. Негізі бұл нәрсе бар. Адам бүкіл несін, жаңағы ойын, ішіндегі ықыласын бір нәрсеге қойса, адамға өзі ойламаған есіктер ашылады солай. Алла оның дініне несіне қарамайды. Кім нәрсеге ықылас қояды? Бая Галилейлер қалай аспан зерттеген мысалы. Демек мысалға да Эйнштейн пенде ғой. Адам ұйқыға мұқтаж ғой. Енді Алладан басқасын бәрі ұйқыға мұқтаж. Алланы ғана ұйқы қалғу алмайды. Қалған жаратылыстың барлығы отключение береді ғой бас. Бір демалып алайыншы деп. Мен жартақ сағат дейді, қарасаң, өзің уақытын өздері қызғанады да. Жартақ сағат дейді. Оят жөнінде дейді. Анау шәкірті барады да енді деген. Көріп жоқ ұстаздың қызметін қандай екенін. Ұйықтамай. Сәл демалып алсыншы ұстаз дейді ғой. 2 сағат өтіп кеткен екен. Барып ұстазын оятқан кезде сағатты қарайды да бірден ашуланып, қайда 1,5 сағат дейді, қайтарып бермаған дейді 1,5 сағат. Сол үшін олар жетістікке жетті да.